бұл әйелдер таңертең президент кеңсесіне Қазақстанда балалар құқығы бұзылып жатқанын айтуға келген. Оған астаналық көп балалы Ботагөз Шынықұлованың Шымкент әуежайында 4 баласымен бірге ұшаққа міне алмай сол жерде түнеген себеп болыпты. Алайда билікке талап айтпақ болғандарды полиция ұстап әкеткен. Үш адамды сүйреп алып кетті. Бекерден бекер сүйреп алып кетті. Олардың әрқайсының 5 баласы бар, 4 баласы бар. Әрқайсы барлығы ана, көп балалы ана. Неге оларды алып кетеді, не үшін? Одан басқа жұмыстары жоқ па? Басқа көшеде толып жатыр ғой. Не ұры дейтін, қара дейтін. Әйелдердің алдына шыққан Есіл аудандық полиция бөлімінің өкілі оларды сөйлесуге шақырды, бірақ ұсыныс қабылданбады. Почему женщины кричат там? Они кричат, еще раз говорю, там профилактическая работа там идет. Там не бить и крутить руки? Никого не крутили, я лично был. Тогда хорошо, одного проведите, чтобы мы посмотрели, что там не бьют и не крутят. Никого не крутят, вы всех увидите сейчас, хорошо? Қазақстанда көпбалалы әйелдердің билікке наразылығы биыл ақпан айында Нұр-Сұлтан қаласында 5 баланың жалдамалы жер үйде өртеніп қаза табуынан кейін басталған. Содан бері көпбалалы және мүмкіндігі шектеулі баласы бар аналар биліктен қолжетімді баспана және жәрдемақы беруді талап етіп жүр. Билік әлеуметтік жәрдемақының жаңа жүйесін ұсынды, ал баспананың тек заң ретімен берілетінін айтады. Өркен Жөймерген, Ержан Әмірханов, Азаттық ТВ.